Солтүстік Қазақстан облысынан 250-ге жуық тарихи ескерткіш табылды. Олардың басым бөлігі қола дәуірінен орта ғасырға дейінгі кезеңді қамтитын қорғандар мен мазарлар. Бұл тарихи мәдени мұраны қорғау және пайдалану орталығының қызметкерлері археологтармен бірге ауқымды зерттеу бастады. Экспедиция мүшелері бірнеше аудандар алып, бұрынғы заманның қыстаулары мен көне зираттарын анықтаған. Жалпы бүгінгі таңда облыс бойынша 600-ге жуық тарихи орын бар. Қызықты тарихи нысанның бірі Есіл ауданында табылған қорған, оның биіктігі 7 метр, ал диаметрі 55, әлі адам қол тимеген ескерткіш. Болжам бойынша бұл ерте темір дәуіріне жататын оба, қалғанын зерттеу жұмыстары көрсетеді.